Сонымен Шанхай ынтымақтастығы ұйымының Астанадағы 24-ші саммиті өтті. Айтушылар мұны өтте жоғары деңгейде әрі аса маңызды болып өтті деп жатыр. Оған қоса Астанадағы саммитті Қазақстан басшылығы дақпыртын асыра кернейлетіп, сырнайлатып, той сияқты етіп өткізді. Бір жағынан бұл да дұрыс шығар. Әлемнің назары бұл саммитке көбірек ауғаны да керек. Себебі Шанхай ынтымақтастығы ұйымы осы күні ұлғайды. Алған беталысы ізгілікке жетелейді деп бағалап жатқандар бар. Әлемдегі сарапшылардың ішінде Шанхай ынтымақтастығы ұйымына ден қойып, оң баға берушілерде мандаты бұлыңғыр, қойған мақсаты анық емес деп ақыл қойысып отырғандар да жетерлік. Тіпті бұл ұйымды батысқа қарсы бәсеке құру мақсатында жиылған бірлестік болуы мүмкін деп секем ала қарап жүргендер де табылады. Ал Қазақстан белді мүшесі болғандықтан Шанхай ынтымақтастығы ұйымының жұмысы өзіміз үшін аса маңызды. Оның еліміз үшін атқарып жатқан қызметі де үлкен, оң нәтижесі де баршылық. Армысыздар ағайын, бұл анығын айтсақ бағдарламасы. Біз бұл ұйым жайлы түрлі алып қашпа сөздерден көрі нақты істер жайлы әңгімелейміз. Астанада өткен саммитте Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаев ұйымға кіретін елдер үшін стратегиялық маңызы бар басты бағыттарды белгіледі. Президент қауіпсіздік саласындағы өзара сенім мен ынтымақтастықты нығайтуды бірінші маңызды бағыт ретінде атады. Қазіргі күрделі ахуал негізінен халықаралық қатынастар жүйесіндегі дағдарыс салдары. Осы ретте халықаралық құқықтың кемшін тұстарын түзеп, геосаяси тұрғыдан жікке бөлінуге жол бермеу мақсатымен, түптеп келгенде жаһандық ауқымдағы бейбітшілік пен қауіпсіздікті нығайту үшін Шанхай ынтымақтастығы ұйымы өзінің тұрақтандырушы және жасампаздық рөлін күшейтуге тиіс, деді Тоқаев. Оның айтуынша, Шанхай ынтымақтастығы ұйымы бүкіл Еуразия құрлығындағы бейбітшілік пен қауіпсіздікті қамтамасыз етуге кепіл болатындай айрықша мүмкіндіктерге ие. Ұйымға мүше мемлекеттерге әділ әлем, келісім және даму жолындағы жаһандық бірлік туралы бастаманы жүзеге асыру осы мақсатпен ұсынылды. Президент әскери саладағы сенім шаралары туралы келісімді әзірлеп, қабылдайтын уақыт келгенін айтты. Үш зұлым күшпен күрес мәселесі әрдайым жіті назарда болуы тиіс екенін меңзеді. Үш зұлым күш деп осы күні халықтар терроризм, сепаратизм және экстремизмді айтады. Қазақстан президенті киберқауіпсіздікті күшейтуді ұйымға мүше елдерге ортақ тағы бір маңызды міндет екенін айтты. Сонымен қатар ұйымға мүше мемлекеттердегі ақпараттық инфрақұрылымның тұрақты жұмысын қамтамасыз ету үшін үнемі ақпарат алмасуға, үздік тәсілдер мен озық тәжірибелерді қолдануға бағытталған арнайы механизм әзірлеуді ұсынды. Оның пікірінше, бүгін халықаралық ақпараттық қауіпсіздікті қамтамасыз ету мәселелері бойынша қабылданатын өзара іс-қимыл жоспары аталған мақсаттарға сай келеді. Президент сауда экономикалық байланыстарды кеңейту ынтымақтастықтың тағы бір маңызды бағыты екеніне назар аударды. Сондай-ақ тиімді дәліздер мен сенімді тасымал тізбектерін құру арқылы көлік байланыстарын нығайтуды ынтымақтастықтың келесі бағыты ретінде атады. Қазақстан басшысы Шанхай ынтымақтастығы ұйымын реформалау және жаңғырту қажеттігіне арнайы тоқталды. Қарқынды жаһандық өзгерістерге байланысты біздің алдымызда Шанхай ынтымақтастығы ұйымының қызметін одан әрі жетілдіруге бағытталған маңызды міндет тұр. Ұйым аясының кеңею үдерісі жаңа мүмкіндіктерге жол ашып, оны дамытуға тың серпін береді. Еліміз Шанхай ынтымақтастық ұйымына төраға ретінде ұйымды ынтымақтастықтың бұдан да тиімді әрі көп жақты механизміне айналдыруды көздейтін теңгерімді ұсыныстарын ортаға салды. Атап айтқанда, біз Шанхай ынтымақтастық ұйымының хатшылығы мен бас хатшының рөлін күшейтуді құптаймыз, деді Қасым Жомарт Тоқаев. Ұйымға мүше мемлекеттер басшыларының кеңесіне келесі төрағалық Қытайға өтті. Шанхай ынтымақтастығы ұйымы осы күнге дейін айтарлықтай жолды жүріп өтті. Мол тәжірибе жинады. Оның құрылу тарихы 1996 жылдан басталады. Ұйымның басты мақсаты әскери салада сенім мен келісімді нығайтып, шекара аумағында қарулы күштерді азайту. Осындай уағдаластықпен ұйымға алдымен 5 мемлекет мүше болды. Олар Қазақстан, Қытай, Қырғызстан, Ресей және Тәжікстан. Келе-келе Үндістан, Иран,
Иран, Пакистан, Өзбекстан қосылды. Кеше 4-ші шілде күні Астанадағы саммитте бұл ұйымға Беларусь Республикасы қосылып отыр. Сөйтіп құрамы 10 мемлекетке толды. Беларусь 9 жылдан бері тек бақылаушы болып келген. Қазір бақылаушы санатында 2 ел қалды. Олар Ауғанстан мен Монголия. Бұдан бөлек 14 ел ұйымның диалог серіктесі деп аталады. Диалог серіктесіне тіркелген елдер Әзірбайжан, Армения, Бахрейн, Мысыр, Камбоджа, Катар, Кувейт, Мальдив, Мьянма, Непал, Біріккен Араб Әмірліктері, Сауд Арабиясы, Түркия және Шри-Ланка. Ұйымның ресми тілі орыс және қытай тілдері де бекітілген. Тізімде Түркменстан жоқ. Түркменстан саммиттерге шақыру алған ел санатында келеді. Әлемдегі халықаралық ұйымдар әр саммитке шақыру алып қатысып отырады. Астанадағы саммитке Біріккен Ұлттар Ұйымының бас хатшысы Антонио Гутерриш келіп қатысты. Шанхай ынтымақтастық ұйымына қатысты қызық статистика бар. Ұйымға мүше мемлекеттердің тұрғындары әлем халқының 45% құрайды екен. Яғни 3 миллиардтан астам адамнан тұратын мемлекеттер Шанхай ынтымақтастық ұйымын құрайды. Ал бұл орасан үлкен нарық. Ұйымға мүше елдерге әлемдік экономиканың 25%, сауда айналымының 15% тиесілі. Осындай экономикалық әлеуеті, адами ресурсы мен саяси беделі бар ұйым әлемде қалыптасқан ахуалға ықпал етуге мүдделі деп жатыр. Саммит көп жақты диалогты нығайту, тұрақты бейбітшілік пен дамуға ұмтылу ұранын арқау етіп отырғаны да содан. Саммит қорытындысында Астана декларациясы, ондаған шешім, бірқатар мемлекет басшысының мәлімдемесі, оның ішінде Қазақстанның әділ бейбітшілік келісім және даму үшін әлемдік бірлік туралы, Шанхай ынтымақтастық ұйымын жетілдіру туралы бастамалары қабылданды. Шанхай ынтымақтастық ұйымының бас хатшылары ауысып жатады. Астанадағы саммитте бас хатшы болып Қазақстан өкілі Нұрлан Ермекбаев тағайындалды. Бұл ұйымның бірнеше органы бар. Олар мемлекет басшыларының кеңесі, үкімет басшыларының кеңесі, сыртқы істер министрлерінің кеңесі, министрліктер және ведомстволар басшыларының кеңесі, ұлттық үйлестірушілердің кеңесі, хатшылық, өңірлік лаңкестікке қарсы құрылым, өңірлік лаңкестікке қарсы құрылым кеңесі. Ұйымда осы күні Ресейдің белсенділігі артқаны байқалады. Алғашқы кезеңде Ресей бұл ұйымға селқостау қараған еді. Ал соңғы уақытта Үндістанның белсенділігі төмендей бастағаны сөз болып жүр. Бұл жағдай Үндістанның Қытаймен арадағы бәсекелестігі мен дау жанжалдарына байланысты болса керек. Ең белсенді болып тұрған ел әрине Қазақстан. Арнайы сіздер үшін анығын айтсақ бағдарламасы. Құрметті көрермен, YouTube арнамызға жазылып, осы мәселе жайлы пікір қалдыра отырыңыздар.